Жаңару күні жүрегіміздің жаңғыру күні. Егер сіз бір нәрсені сылтауратып кейінге қалдырып, ерекше белгіні күткен болсаңыз, онда сол сәт келді. Бұл күн өміріңіздің жаңа бөлімін бастайтын кезең. Өткенді талдап, жаңа жарқын болашаққа қадам басу күні. Сағынып жүрген жақындарға қоңырау шалу. Кешірім сұрап, ішіңізде ұзақ уақыт бойы қалып қойған реніштерден арылу. Яғни жүрегіңізді жаңарту жолындағы бастау. Табиғат әр көктемде жаңаратын сияқты, адам баласы да табиғаттан шабыт алып, осы уақытты жеке жаңару мен өсу үшін пайдаланғаны жөн. Жаңару бұл біздің қоғамды жаңартатын уақыт. Бірге біз өз әлемімізді жақсарта аламыз. Әрбіріміз үшін өмірімізді жақсарту жолында көптеген мүмкіндіктер бар. Тек жаңартуды қалауымыз қажет. Әрқайсымыз жаңаруға және өсуге қабілеттіміз. Жаңа асулар мен белестерді бағындыру үшін осы көктемгі жаңару уақытын пайдаланыңыз. Жаңаруға ұмтылайық.